Қазір біз 2019 жылы сыртқы жиынтық бағалау жұмысында келген емтихан жұмысының бірінші компонентін қарастырамыз. 1 сағат 15 минут уақыт беріледі. Барлығы бұл жерде 25 есеп. Бірінші есепте былай дейді. Нақты сандар жиынында көбейткіштерге жіктеңіз деп мынандай көпмүшелікті берген. Бұл көпмүшелік қысқаша көбейту формуласының көмегімен оңай көбейткішке жіктеледі. X куб плюс 27-ні 3-тің кубы деп жазамыз. Бұл X плюс 3, X квадрат минус X пен 3-тің көбейтіндісі 3X плюс 3-тің квадраты, яғни 9 болады. Жауап осы. Келесі есеп. Екінші есепте теңдеудің түбірлерін табыңыз деп теңдеу берілген. Пропорцияның негізгі қасиеті бойынша x плюс 5 пен x минус 5-тің көбейтіндісі 5 пен 5-тің көбейтіндісіне тең. Бұл теңдеуді шешу үшін қысқаша көбейту формуласын пайдаланып жақшаларды ашамыз. Бұдан x квадрат тең 50, бұдан x тең плюс минус турасында 50, немесе бұны тағы x тең плюс минус 5 турасында 2 деп те жазуға болады. 50 өйткені 25-тен 2-нің көбейтіндісі. Жауабы осы. Келесі үшінші есеп. Үшінші есепте бізде көпмүшелік берілген. Осы көпмүшелікті x минус 1-ге бөлген кезде қалдық 25-ке тең болады дейді. K мәнін табу керек. Мынау K параметрінің мәнін табу керек. Қалдықтар туралы теорема бойынша, егер біз px көпмүшелігін x минус a екі мүшесіне бөлетін болсақ, онда пайда болатын қалдық осы көпмүшеліктің a нүктесіндегі мәніне тең болады. Бізде x минус a орнында бізде 1-ге тең. A бізде 1-ге тең. Ондай болса, мынау көпмүшеліктің 1-дегі мәні 25-ке тең болу керек. Сонда P1 ол бізде 1 минус K, X'тің орнына 1-ді қойып шығамыз. 5 көбейтілген 1 плюс 2 плюс 4 тең болу керек 25-ке. Осы теңдеуді шешу арқылы біз K-ны таба аламыз. 1 минус K көбейтілген мына жерде 7 болады. Плюс 4 тең 25. Бұл жерден 1 минус K бірден тең болады дейік. 4 өткіземіз 21, 7-ге бөлеміз 3. Бұдан K тең болады минус 2-ге. K тең болады минус 2-ге. Жауабы осы. Келесі төртінші есеп. Панама сөзіндегі әріптердің әртүрлі алмастырулар санын табыңыз дейді. Бұл қайталанбалы алмастыру, өйткені A әріпі 3 рет кездесіп тұр. Барлығы 6 әріп бар. Сондықтан бұл есептің шешу үшін 6 факториалды бөлеміз 3 факториалға қайталанып тұрған 3 A әрпіне. Басқа әріптер қайталанып тұрған жоқ. 6 факториал ол 3 факториал көбейтілген 4 көбейтілген 5 көбейтілген 6 бөлінген 3 факториал. Мынау екеуі қысқарады. Жауабы 120 болады. Келесі 5-ші есеп. 5-ші есепте анықтауыш берілген. Анықтауыштың мәні бірден кіші немесе тең болатындай x мәндерінің жиынын табыңыз. Анықтауышты бірінші есептейміз. Мынау екі мүшені көбейтіп, одан мынау екі мүшені көбейтіндісін алып тастаймыз. Сонда x плюс 2 мен x минус 2-нің көбейтіндісі x квадрат минус 4-ті береді. Аламыз 4-ті. Осы бізде кіші немесе тең болып бірден. Бұл жерде бізде мынандай квадрат теңсіздік шығады. 9 болады. Кіші немесе 0-ден 1-дің аяғы өткізіп x минус 3, x плюс 3, кіші немесе 0-ден. Интервалдар әдісін пайдаланып шығарамыз. Минус 3, плюс 3. Теңсіздік қатаң емес болғандықтан мынау екеуін ішін бояймыз. Нәрде минус шексіздік, нәрде плюс шексіздік. 3 пен плюс шексіздіктің арасында бұл өрнектің мәні
оң сан болады. Плюс, мынадай минус, мынадай плюс болады. Бізге терс болатын, яғни 0-ден кіші болатын жағы керек, ол минус 3 пен 3-тің арасы. Жауабы минус 3 пен 3 аралығы деп жазамыз. Минус 3 пен 3 кіреді. Келесі 6-шы есеп. 6-шы есепте бізде иррационал теңсіздік берілген. Квадрат түбір кездеседі. Бұл жерде бір ең бірінші ескеретін нәрсе квадрат түбірдің астында тұрған өрнек терс сан болмау керек. Терс сан болмаса, онда теңсіздіктің екі жағы да оң сан. Енді екі жағын не істейміз? Квадраттаймыз. Иррационалдықтан құтылу үшін. X минус 3 кіші 4-тен болады. Мынау теңсіздіктер жүйесін шешеміз. Бірінші теңсіздіктің шешімі x үлкен немесе тең 3-тен. Екінші теңсіздіктің шешімі x кіші 7-ден. Санның үстінде көрсететін болсақ, мынау аралық болады. Сонда жауабы жоқ. Барлық бүтін шешімдерін табыңыз. Бүтін шешімдері осы 3 пен 7-тің арасында бізде 4, 5, 6. Осы сандар болады. 3, 4, 5, 6. 7 саны бұл аралыққа теңсіздіктің шешімі кірмейді. Келесі есеп. 7-ші есепте бізде көрсеткіштік теңдеу берілген. Көрсеткіштік теңдеуді шешу үшін теңдіктің екі жағын бірдей дәрежеге келтіре аламыз. 2x квадрат минус 15 дәрежесі тең 8-ді 2-нің 3 дәрежесі деп жазу болады. 2-нің 3 дәрежесінің x плюс 1 дәрежесі ол 3 пен x плюс 1 көбейтіледі. Енді дәрежелер бірдей болған, негіздер бірдей болғаннан кейін тек қана дәрежелерін теңестірсек болады. X квадрат минус 15. Тең 3x плюс 3 бірден жақшаны ашып салдық. Бұл квадрат теңдеу. X квадрат минус 3x минус 18 тең 0. Дискриминант 9 плюс 4 жердегі 18-ні 72. Тең 81 бұл 9-дың квадраты. X 1 бізде 3 плюс 9 бөлінген 2 тең 6 болады. X 2 бізде минус 3 болады. Жауабы осы 2 сан, минус 3 пен 6. Бұл жерде ешқандай тексеру жұмысын жүргізуім керек жоқ. 8-ші есеп. 8-ші есепте бізде 2 вектор берілген, олардың перпендикуляр екені белгілі. Ондай болса, мына белгісіз m мәнін табу керек. 2 вектор перпендикуляр болатын болса, онда олардың скаляр көбейтіндісі 0-ге тең болады. Және керісінше де, егер 2 вектордың скаляр көбейтіндісі 0 болса, онда олар екеуі перпендикуляр. 2 вектордың скаляр көбейтіндісін табу үшін сәйкес координаталарын көбейтеміз. M мен 3-ті көбейтеміз. 3m плюс 3 пен 1 минус m-ді көбейтеміз. 1 минус m плюс m минус 3 пен 3-ті көбейтеміз. Бұл бізде скаляр көбейтіндісі осы 0-ге тең болу керек, өйткені бұл 2 вектор перпендикуляр. Мынау теңдеуді шешеміз. 3m плюс 3 минус 3m плюс 3m минус 9 тең 0. 3m мен 3m кетеді. 3m тең 6, m тең 2. Сонда жауабы m тең 2 болу керек. Келесі 9-шы есеп. 9-шы есепте бізде 2 нүкте берілген, M және K нүктелері. Сәйкесінше олардың координаталары бар. Бізде MK кесіндісі радиус болатын 2 сфераның теңдеуін жазыңыз дейді. Енді 2 нүкте M, K нүктесі. M нүктесі центр. К нүктесі сфераның бетінде жататын сфера былай жүреді.
Керісінше, К нүктесі центр, М нүктесі сфераны бетінде жатса, сфера былай өтеді. Сфераның теңдеуі x минус а квадрат плюс y минус b квадрат плюс z минус c квадрат тең r квадрат. Мына түрде болады. Бұл жерде а, б, с нүктелері сфераның центрі. Радиус ол бізде МК кесіндісі. Бізде екі сфера бар, екеуінде де радиус бірдей. Бірақ айырма екеуінің центрлері әртүрлі. Яғни а, б, с орнына біз 3, 5, 0-ды және минус 5, 6, минус 2 қоямыз. Енді радиус табу үшін бізге осы 3, 5, 0 және МК нүктелерінің арақашықтығын табу керек. МК тең. МК-ның квадраты да осылай болады. Радиустың квадраты болады. Сәйкес координаталарын азайтып, квадраттаймыз. Минус 3, минус, минус 5 ол плюс 5 болады квадрат. Плюс 5, минус 6 квадрат. Плюс 0, минус 2 ол 2 квадрат болады. Тең. 4, плюс 1, плюс 4, тең 9. Енді радиустың квадраты бізде белгілі. Радиус яғни 3-ке тең. Енді мына нүктелерді орнына қойып не істейміз? Шеңбердің сфераның теңдеуін жазамыз. Бірінші. Бірінші сфера бізде x минус минус 3 ол плюс 3 көрсет квадрат плюс y минус 5 y минус 5 квадрат плюс z минус 0 квадратты z минус 0 z деп қоя саламыз квадрат тең r квадрат ол бізде 9. Бірінші теңдеу осы. Енді екінші теңдеу x минус минус 5 ол плюс 5 квадрат плюс y минус 6 квадрат плюс z минус минус 2 ол плюс 2 квадрат тең 9. Екінші теңдеуіміз бізде осы. Екі сфераның теңдеуін жаздық. Келесі есеп, 10-шы есеп. Суретте куб берілген, E нүктесі CC1 қырының ортасы. Бізге A1-ді E нүктелер арқылы өтетін жазықтық пен қиғандағы кубтың қимасын салыңыз деп жатыр. A1 нүктесі ол мынау. D және E нүктесі. Бірінші A1 және D-ні қосамыз. Кесіндімен, яғни қиюшы жазықтық AD, D1, A1 жазықтығымен осы A1, D1 кесіндісінің түзуінің бойымен қиылысады. D мен E-ні қосамыз. Қиюшы жазықтық мынау жағымен осы DE түзуінің бойымен қиылысады. Енді бізге жазықтықтың мынау BC, C1, B1 жазықтығымен қиылыс жазықтың осы жазықтықпен қиылысу сызығын табу керек. Бізде мына нәрсе белгілі. Егер параллель екі жазықтықты, яғни AD, D1 жазықтығымен BC, C1 жазықтығын үшінші бір жазықтықпен қиятын болсақ, онда пайда болатын түзулер, қиюшы түзулер, қиылысу түзулері олар өзара параллель болады. Ал параллель түзулердің кескіндері де суреттері параллель болады. Яғни біз E нүктесінен мынау A1 D түзуіне параллель болатын A B C C1 B1 жазықтығына жататын түзу ұстанамыз. Бұны пунктер сызықпен сызып қояйық. Тура ортасына өтеді ол. Яғни қазір біз сіздермен A1D-ға E нүктесінен параллель EP
жуын жүргіздік. Осы P нүктесі мен A1 нүктесін қосамыз. Бізде пайда болғаннау A1, D, E, P 4 бұрышы қима болып табылады. Осыны бізге штрихтап көрсетіңізден. Штрихтаңызден. Есеп жауабы осы. Келесі 11-ші есеп. 11-ші есепте бізде шек берілген. Егер минус 3-ті x-тің орнына қоятын болсақ, қазір есептеп көрейік. x-тің кубы минус 27, минус 9 жердегі 2, 18, минус 15-ті минус 3-ке өтсек, плюс 45, бөлінген, мына жер 0 болады. Минус 3, плюс 3. Бөлшектің алымы да 0 болады. 0 бөлінген 0. Анықталмағандық. Енді бөлшектің алымы да бөлімі де көп мүшеліктер. Және минус 3 нүктесінде олардың мәні 0-ге тең болып тұр. Олай болса, екеуі де x плюс 3-ке қалқысыз бөлінеді деген сөз. X куб минус 2x квадрат минус 15 x-ті x плюс 3-ке бөлейік. X квадраттан береміз. Минус x куб плюс 3x квадрат. X кубтар кетеді. Минус 5x квадрат минус 15 x қалап. Минус 5 x-тан береміз. Минус, минус 5 x квадрат. 5 x. Ондай болса, біз мына 11-ші есептегі бөлшекті былай деп жазамыз. Лимит x ұмытылғанда минус 3-ке. X квадрат минус 5 x деп жазуға болады. Өйткені алымын бөліміне бөлген кезде осындай болады. Енді осы өрнектің мәнін табайық. Минус 3-тің квадраты минус 5 көбейтілген минус 3. 9 плюс 15 тең 24. Есептің жауабы 24-ке тең. Келесі 12-ші есеп. 12-ші есепте мына функцияның көлбеу асимптотасын табу керек. Бөлшек түрінде берілген функция, рационал бөлшек, алымының дәрежесі бөлімінен бір санға артық. Ондай болса, біз алымын бөліміне бөлеміз. X-тан берсек, x квадрат плюс 2x минус 5x плюс 5. Минус 5-тен береміз. X. Сон 15 болады. Сонда біз бұл функцияны мына түрде жазаламыз. Еліктен, мынау бөтен бөлігі x минус 5 қосылған, мынау қалдық 15 бөлінген x плюс 2. Енді қарап отырсақ, егер біз x-ті шексіздікке ұмтылдыратын болсақ, онда мынау бөлшек бізде 0-ге ұмтылады. Бөлшектің алымы шексіздікке ұмтылады. Бұдан бізде функция x минус 5 функциясына өте жақын болады. Осы бізде көлбеу асимптота болады. Сонымен көлбеу асимптота y-тен x минус 5 жүзуі. Келесі 13-ші есеп. 13-ші есепте екі комплекс сан берілген. Олардың көбейтіндісінің тригонометриялық формада жазу керек. Көбейтіндісін табу. Бұл комплекс сандардың тригонометриялық формасы берілген. Z бізде тең болады. 2-ні жақшаның сыртына шығарып жүрсек. Косинус пи бөлінген 6 плюс i көбейтілген синус пи бөлінген 6 болады. Екінші комплекс сан 3-ті жақшаның сыртына шығарып жүрсек. Косинус пи бөлінген 4 плюс i синус пи бөлінген 4 болады. Енді мынау модульдері, мынау аргументтері. Бірінші комплекс санның модулі 2 аргументі пи бөлінген 6. Екінші комплекс санның модулі 3 аргументі пи бөлінген 4. Ал комплекс сандардың көбейтіндісін табу үшін біз модульдарын көбейтіп аргументтерін қосамыз. Тең 2 мен 3-тің көбейтіндісі 6. Косинус пи бөлінген 6 мен пи бөлінген 4-ті қосамыз. Плюс i
синус пи бөлінген 6 мен пи бөлінген 4-ті қосамыз. Бұдан бізде шығатыны z және w комплекс сандарының көбейтіндісі 6 көбейтілген. Жақшаның ішінде косинус 12, 2, 3, 12, 5 пи бөлінген 12, плюс i, синус 5 пи бөлінген 12. Жауап осы болады. Келесі 14-ші есеп. 14-ші есепте бізде комплекс сан берілген. Комплекс санның тұратын өрнек берілген. Осы өрнектің бізге осы өрнекті ықшамдау керек. Бірінші, біз 1 плюс i-дің квадратын есептеу керек. 1-дің квадраты 1, плюс 2 еселенген 1 мен i-дің көбейтіндісі, плюс i-дің квадраты. Ол минус 1-ге тең, мынау 1 мен ол жойылады, 2 i қалады. Енді осы 2 i-ді біз 1 минус 2 i-ге көбейтеміз. Жақшаны ашатын болсақ, 2 i минус 4 көбейтілген i квадрат. И квадрат бізде минус 1-ге тең, оны минус 4-пен көбейтіндісі 4 болады, 4-ті бірінші жазайық, плюс 2i. Мұны алгебралық түрде біз жаздық, x плюс y түрінде. Жауабы осы. 4 плюс 2i. Келесі 15-ші есеп. 15-ші есепте бізде функция берілген. Осы функцияның графигіне ox өсіне параллель болатын жанамаларының теңдеулерін табуымыз керек. Мысалы, бізде мынадай қисық берілген болсын дейді функция. Оның ox өсіне жанамалар параллель болу үшін жанамалар функцияның мындай экстремум нүктелерінде, максимум, минимум нүктелерінде жүргізілу керектігін біз білеміз. Ал экстремум нүктелері, бұлар кризистік нүктелер, бастапқы стационар нүктелер. Стационар нүктелерде функцияның туындысы, x1, x2 дейік, функцияның туындысы 0-ге тең болады. Яғни біз мына функцияның туындысы 0-ге тең болатын нүктелерді табамыз. Функцияның туындысы оңай табылады. Осыны 0-ге теңестіріп, теңдеуді шешеміз. Бұдан x квадрат тең 1 шығады, өйткені 3 көбейтілген 1 минус 3, ол 0-ге тең болады. Бұдан x тең плюс минус 1-ге. Яғни x 1-іміз бізде минус 1, x 2-іміз бізде плюс 1 болды дейік. Енді мынау жанамалардың теңдеуін табу үшін, бұл жанамалар ox өсіне параллель болғандықтан, мысалы, мынау y1, мынау y2 деген сандар болса, онда мынау теңдеудің теңдеу y тең y1, y тең y2 болады. Былайша айтқанда, y1 және y2 нүктелері функцияның x1, x2 нүктелеріндегі мәндеріне тең. Сонда біз функцияның, берілген функцияның 1 және минус 1 нүктелеріндегі мәндерін табамыз. Онда y тең, бірінші минус 1-ді қояйық. Минус 1-дің кубы минус 3 көбейтілген минус 1 плюс 3 тең минус 1 плюс 6 тең 5. Екіншісі y тең 1-ді қоятын болсақ 1-дің кубы минус 3 көбейтілген 1 плюс 3 тең 1. Сонда бізде 2 түзу шықты. Ол біреуі y тең 5 түзу, екіншісі y тең 1 түзу. Міне осылар жанамалар. Келесі 16-шы есеп. 16-шы есепте бізде функция берілген, күрделі функция. dy, dx, яғни функцияның туындысы. X тең пи бөлінген 6 болғандағы мәні табу керек. Туындысын тауып, оның пи бөлінген 6-тағы мәнін есептейміз. Y тең 4-тен 1,
Натурал логарифм тангенс. Натурал логарифм тангенс x. Функциясын туындыз тауымыз. Төрттен бір тұрақтысан болантын өзін жазамыз. Көбейту ұлттыр. Логарифмның туындысы бір бөлінген логарифмның аргументі. Аргумент бізде тангенс x-ға тең болып тұр. X-тің орны тангенс x болып тұрғандықтан аргументте. Біз осы тангенс x-тің туындысын тағы нестейміз көбейтеміз. Тангенс x-тің туындысы бізде бір бөлінген косинус квадрат x-ға тең. Осы күйінше қалдырсақ та болады, ықшамдасақ та болады. Ықшамдайтын болсақ, 1 бөлінген 4 көбейтілген 1 бөлінген тангенс бізде синус бөлінген косинус. Косинус пен косинус квадрат кетеді. Сонда синус x көбейтілген косинус x қалады. Мына 4-ті 2 көбейтілген 2 деп жазатын болсақ, онда бізде 2-ден 1 көбейтілген 1 бөлінген 2 синус x косинус x ол синус 2x деп. Яғни 1 бөлінген 2 синус 2x болады. Енді функцияның туындысының пи бөлінген 6-дағы мәнін есептейміз. 1 бөлінген 2 синус 2 көбейтілген пи бөлінген 6 тең 1 бөлінген 2 синус пи бөлінген 3. Сен 1 бөлінген 2 синус пи бөлінген 3-те тұрасында 3 бөлінген 2-ке тең. Бұл бізде 1 бөлінген тұрасында 3-ке тең болады. Өйткені 2-мен 2 қысқарып кетеді. Жауабы осы. 1 бөлінген тұрасында 3. Келесі есепте бізде функция берілген. Оның мынау екінші ретті туындысын істейміз, табамыз. Бірінші ретті туындысын табамыз. X квадраттың туындысы 2x. Синус квадраттың туындысы минус синус квадрат x-тің туындысы. 2 синус x болады. Және көбейтеміз синус x-тің туындысына. Ол бізде косинус x болады. Былайша айтқанда бұл күрделі функция. 2 синус x косинус x бізде синус 2x береді. 2x минус синус 2x. Былайша айтқанда синус квадрат x-ті біз синус x-тің квадраты дедік та, u-дың квадраты формуласымен таптық ұжан туындысын. 2u көбейтілген u-штрих болады. Мына күрделі функциясын осылай есептедік. Енді екінші рет туындысын табамыз. Екінші рет туындысын тапқан кезде 2x-тің туындысы 2-ге тең болады. Минус синус 2x-тің туындысы косинус 2x-ға тең болады. Және 2x-тің тағы туындысын көбейтеміз. Ол 2x-тің туындысы 2-ге тең болады. Алдына бетіп жазып қойсақ болады. 2 көбейтілген косинус 2x-те. Екі көбейтілген косинус 2x. Жауабы осы. Келесі 18-ші есеп. 18-ші есепте біз анықталған интегралды есептейміз. Біріншіні алғашқы функциясын табамыз. 1-ден 2-ге дейін аралықта x интегралын табамыз. 5x 5 көбейтілген x-тің 4 дәрежесінің алғашқы функциясы x-тің 5 дәрежесі болады. Плюс 2-нің алғашқы функциясы 2x болады. Осы функцияның 1-ден 2-ге дейін өсімшесі. Тең 2-нің 5 дәрежесі плюс 2 көбейтілген 2 минус 1-нің 5 дәрежесі плюс 2 көбейтілген 1 тең. Мына 32 плюс 4 36 минус 3 тең 33. Есептің жауабы 33-ке тең болады.
Келесі 19-шы есеп. 19-шы есепте секунс квадрат 7x dx. Алғашқы функциясын табу керек. Анықталмаған интеграл. Енді секунс квадрат x ол 1 бөлінген косинус квадрат x-ға тең. Оның алғашқы функциясы интегралы тангенс x болады. Бірақ бізде x-тің орнында 7 деген сан бар. Ондай болса, мына x-тің орнына 7-ні қоямыз және алдына 7-тен 1-ді қоямыз. Плюс саны. Сонда бізде есептің шешімі бұл интегралдың мәні. Тең болады 1 бөлінген 7 тангенс 7x плюс c. Келесі 20-шы есеп. 20-шы есепте косинус арк катангенс 4-тен 3-ті табу керек. Арк катангенс бұл жерде қандайда бір бұрыш. Оны біз альфа бұрыш деп есептейік. Бұл есепті шешудің бірнеше әдісі бар. Соның ішінде біз мынандай тез оңай түсінуге оңай әдісті қарастырайық. Ол тік бұрышты үш бұрыш дейік. Мынау бізде катангенс ол іргелес жатқан катеттің. Мынау бізде альфа бұрышы болсын. Мынау 3, мынау 4 болады. Негізінде арк катангенс 3 бөлінген 4-тен альфа болса, онда тангенс альфа тең 3 бөлінген 4 теңсіз. Катангенс альфа. Ал катангенс дегеніміз ол іргелес жатқан катеттің қарсы жатқан катетке қатынасы. Мынау альфаның тангенс катангенсі 3-тің 4-ке қатынасына тең. Бізге осы альфа бұрышының косинусын табу керек. Косинус арк катангенс 3 бөлінген 4, яғни косинус альфа неге тең болады деп. Косинус альфа, альфа бұрышының косинусы ол іргелес жатқан катеттің гипотенузаға қатынасына тең. Егер тік бұрышты үш бұрышта 3 және 4 катеттер болса, онда гипотенузасы 5-ке тең болады. Ал альфа бұрышының косинусы 3 бөлінген 5-ке тең болады. Немесе 0,16. Сонда жауабы 0,16 болады. Келесі 21-ші есеп. 21-ші есепте бізде тригонометриялық теңсіздіктің 0 мен π аралығындағы шешімін табу керек. Ең бірінші біз бұл тригонометриялық теңсіздікті ықшамдайық. Келтіру формасы бойынша синус π бөлінген 2 плюс x-ті косинусқа өзгереді. Екінші шеректе синус болмасын, косинус x түрінде жазу болады. Сонда бұл теңсіздік бізде косинус x кіші 2-ден 1 болады. Осы теңсіздіктің шешімін тапсақ болады. Енді бұл теңсіздікті шешу үшін біз бірлік шеңберді пайдаланайық. Мынау бізде 1, мынау бізде минус 1. Косинустың мәні ол мынау x-тің бойындағы мәндерді қабылдайды. Минус 1 мен 1-дің арасында жатады. Енді бізде косинустың мәні 2-ден 1-ден кіші болады. Мынау бізде 2-ден 1. 2-ден 1-ден кіші сандар ол мынау аралықта жатады. Мынау кесіндіде жатады. Оған сәйкес келетін шеңбердің доғасы ол мынау болады. Оған сәйкес келетін бұрыш мынау бұрыштан бастап мынау бұрышқа дейін. Яғни мына жерден бастап мынау бұрышқа дейін дейміз.
Бұл бұрыш бізде косинустың қанша градусты 2-ден 1 болатындығын анықтап аламыз, сөйтіп табамыз. Косинус 60 градуста, немесе пи бөлінген 3-те 2-ден 1-ге тең. Яғни мынау бұрыш бізде альфа бұрышы десек, альфа бұрышы бізде пи бөлінген 3-ке тең. Арғай, біз мына нені қарастырмыз дейік. Мына шартты. 0 мен пидің арасында. Мына 0 бұрышы, мына бізде пи бұрышы. Осы аралықта жатқан шешімін табатын болсақ, онда ол бізде міне оған сәйкес келетін доға ол мынау. Пи бөлінген 3 пен пидің арасы. Сонда біз жауабын оңай былай деп жаза аламыз. Бізде x пи бөлінген 3 пен пи бөлінген 3-тен үлкен болу керек, өйткені теңсіздік қатаң пидің арасында жату керек. Теңсіздіктің шешімі осы. Пи бөлінген 3-тен пиге дейін, мынау жай жақша, мынау тік жақша. 21-ші есептің жауабы. Келесі 22-ші есеп. Жиырма екінші есепте анықталмаған интеграл берілген. Көп мүшелікпен көрсеткіштік функцияның көбейтіндісінің интегралын табу керек. Бұны табу үшін біз бөліктеп интегралдау формуласын қолданамыз. Бөліктеп интегралдау формуласының қандай екенін еске түсіріп алайық. G функциясымен H функциясының туындысы көбейтіліп тұрады. Dx. Осы интегралды табу үшін біз gx функциясымен hx функциясының көбейтіндісінен аламыз. Туындыны мына жерден мына жерге нестейміз, ауыстыра саламыз. G'x көбейтілген hx dx. Мына бөліктеп интегралдау формуласы. Интеграл. Біз өзіміздің интегралды былай деп жазамыз. Қай функцияның туынды ретінде жазып көрсетеміз. Енді x-ті x квадрат бөлінген 2-нің туындысы деп жазатын болсақ, ол дұрыс емес. X-тің өзін қалдырамыз. Алгебралық өрнекпен экспоненциалдық функция көбейтілген кезде экспоненциалдық функцияны h деп аламыз. X-тің өзін жазамыз. Енді n-ның 5 x дәрежесі ол ненің туындысы екенін табамыз. Былайша айтқанда алғаш функциясын табамыз. E'нің 5 x дәрежесі бөлінген 5. Осының туындысы E'нің 5 x дәрежесін береді. Dx тең. Мына түрде жаздық. Енді формуланы қолданамыз. X пен мына жақшаның ішіндегі өрнекті көбейтеміз. Минус интеграл. Мына туындыны x-ға қойып тұрғызамыз. X' көбейтілген 5-тен 1, E'нің 5 x дәрежесі, dx тең. Мынан ықшамдап жазайық. 5-тен 1, x, E, 5, x. Енді x-тің туындысы 1-ге тең. Оны жазбай қойсақ болады. 5-тен 1 интегралдың алдына түседі. Интеграл E'нің 5 x дәрежесі, dx. E'нің 5 x дәрежесінің алғашқы функциясын біз жаңа ғана таптық. Ол 5-тен 1 E'нің 5 x дәрежесіне тең. Ол мына 5-тен 1-мен көбейтіліп 1 бөлінген 25 болады. E'нің 5 x дәрежесі қазір. Қайтадан. 5-тен 1 x E'нің 5 x дәрежесі минус 25-тен 1 көтеді. 5-тен 1 мен 5-тен 1 E'нің 5 x дәрежесі плюс c. Міне, бұл интегралдың жауабы осы болады. 1 бөлінген 5 x E 5 x дәрежесі минус 1 бөлінген 25 E 5 x дәрежесі плюс c. Келесі 23-ші есеп. 23-ші есепте бізде комплекс сан берілген. Осы комплекс санның квадрат түбірлерін табу керек. Ол квадрат түбірлерін біз мынау алгебралық түрде жазуымыз керек.
5 плюс 12 ай квадратты бірін табу үшін ол қандай санның квадраты екенін істеуімізді анықтауымызды. 5 минус 12 ай ол қандай санның квадраты. Ол сан бізде x плюс y ай болсын, яғни оның квадраты 5 плюс 12 айға тең. Сонда мына x плюс y ай осы мына 5 минус 12 айдың квадрат түрлері болды. Енді x плюс y айдың квадратын есептейтін болсақ, қысқаша көбейту формуласы бойынша x квадрат плюс 2xy көбейтілген ай плюс y квадрат көбейтілген ай квадрат. Енді ай квадрат бізде минус 1-ге тең. Сонда x квадрат мынау минус y квадрат бізде пайда болған мынау комплекс санның нақты бөліктерін бірге жазайық. X квадрат минус y квадрат болады. Плюс 2xy көбейтілген ай болады. Минус y квадрат болады. Енді бұл комплекс сан мен мынау комплекс сан біріне тең болу үшін, екі комплекс сан тең болу үшін, олардың нақты бөліктері мен жорамал бөліктері сәйкесінше бір-біріне тең болу керек. Яғни x квадрат минус y квадрат тең болу керек, но 5-ке, ал 2xy ол тең болу керек минус 12-ке. Осы теңдеулер жүйесін шешу арқылы біз мынау x плюс y айдағы xy-ді табамыз. Теңдеулер жүйесін шешейік. Екінші теңдеуден y-тің мәнін табайық. Y тең минус 12-ні 2x-ға бөлетін болсақ, минус 6 бөлінген x болады. Осыны бірінші теңдеудегі y-тің орнына апарып қоямыз. X квадрат минус y квадраттың орнына минус 6 бөлінген x-тің квадраты тең 5. Енді екінші теңдеу тек қана x-ке тәуелді болып тұр, сондықтан осы теңдеуді бөліп шешіп аламыз. X квадрат минус 36 бөлінген x квадрат тең 5. Теңдің екі жағын x квадратқа көбейтейік, сонда бізде пайда болады. X-тің 4 дәрежесі минус 36 тең 5 x квадрат болады. 5 x квадрат теңдіктің сол жағын түксек, x-тің 4 дәрежесі минус 5 x квадрат минус 36 тең 0. Бұл b квадрат теңдеу. B квадрат теңдеуді шешу үшін біз квадрат теңдеуге алмастыру тәсілін қолданып келтірсек те болады, немесе былай істесек болады. Дискриминант 5-тің квадраты 25 плюс 4 жерде 36 144 тең 169. Бұл 13-тің квадраты. Енді бірінші x квадрат бізде тең болады. 5 плюс 13 бөлінген 2 тең 18 9-ға тең. Бұдан x тең плюс минус 3-ке x квадрат екінші шешімін табамыз. 5 минус 13 бөлінген 2 ол тең минус 8 минус 4-ке. Ал x квадрат бізде нақты сан. X және y нақты сандар. Ондай болса, бұл x квадрат минус 4-ке тең болмайды. Бұның шешімі жоқ деп есептейміз. Сонда бізде x 1 минус 3-ке тең, x 2 бізде плюс 3-ке тең. Осыларға сәйкес келетін y-терді табамыз. Бізде формула бойынша y минус 6 бөлінген x-ға тең. Сонда y 1 тең минус 6 бөлінген x 1 минус 6 бөлінген минус 3 ол тең болады 2-ге. Y 2 бізде минус 6 бөлінген x 2 яғни минус 2-ке тең болады. Сонда бізде комплекс сан минус 3 плюс 2y 3 минус 2y. Мынау екеуі бізде берілген комплекс санның квадрат түбірлері болады. Бұл екеуін егер мына жерден қазір минус жақшаны сыртына шығаратын болсам, бұл 3
Жоқ, бұл жерден емес, мына жерден минус жақшан сатына шығатын болса, мына жерден. 3 минус 2 и болады. Қарап отырсыңдар, мына жақшаның іші 1. Сонда жауабым плюс минус 3 минус 2 и деп те не істейді, жазып көрсетуге болады. Келесі 24-ші есеп. 24-ші есепте дифференциалдық теңдеу берілген. Осы дифференциалдық теңдеудің бізге жалпы шешімін табу керек. Y бөлінген x квадрат теңдеудің оң жағына өткізетін болсақ, онда y бөлінген x квадратты өтеді, минус жойылып. Қарап отырсаңыздар, бұл айнымалысы ажыратылатын дифференциалдық теңдеу екені көрініп тұр. Y-ті бөлуде өткіземіз мынаға. Dx-ті мынаға көбейтуде өткіземіз. Dx бөлінген x квадрат. Енді осы теңдіктің екі жағын интегралдаймыз. Бірінші интеграл, яғни теңдіктің сол жағы бізде ln y-ге тең болады. Оң жағы 1 бөлінген x квадраттың алғашқы функциясы ол минус 1 бөлінген x-ға тең болады. Және осы жерге плюс c-ны қоямыз. Осы дифференциалдық теңдеудің шешімі болып табылады. Жалпы шешімі. Келесі 25-ші есеп. 25-ші есепте бізде 1 минус x-тің 5 дәрежесі берілген. Дәрежесінің өсу ретімен биномдық жіктелуін жазу керек. Биномдық жіктелуінің алғашқы үш мүшесін жазу керек. Осыны пайдаланып, алғашқы үш мүшесін пайдаланып, 0,198-дің 5 дәрежесінің жуық мәнін 3 мәнді цифрға дейін дәлелдеп табыңыз дейді. Енді формула бойынша бізде мынандай нәрсе бар. 1 плюс x-тің n дәрежесі ол тең 1 плюс n көбейтілген x плюс n көбейтілген n минус 1 бөлінген 2 факториал көбейтілген x квадрат плюс осылай кете береді. Бізде мынау 3 алғашқы мүшесі тұр. Біздің жағдайда 1 минус x-тің 5 дәрежесі. Енді біз бұны былай жазамыз. 1 қосылған минус x-тің 5 дәрежесі. Сонда x-тің орнына минус x, n-нің орнына 5-ті не істейміз, мына формула қойып шығамыз. Тең 1 қосылған 5 көбейтілген минус x плюс 5 көбейтілген n-нің орнына 5-ті қойсақ 4 бөлінген 2 факториал бізде 2-ге тең болады. Көбейтілген минус x-тің квадраты плюс көп нүкте. Тең енді ықшамдай болады. 1 минус 5x плюс 10x квадрат болады. Плюс көп нүкте. Өсу ретімен жіктелуін жаздық. Алғашқы үш мүшесін. Енді осыны пайдаланып біз 0,198-дің 5 дәрежесін есептейік. 0,198-дің 5 дәрежесін біз былай деп жазып көрсетеміз. 1 минус 0,102-нің 5 дәрежесі. Қазір жақшаның ішіндегі мәнді есептейтін болса, ол 0,198-ге тең болады. Сонда бізде x-тің орнында 0,102 деген сан тұр. Қалған жерінің бәрі бірдей. Ондай болса, мына жердегі x-тің орнына біз 0,102-ні қойып шығамыз. 1 минус 5 көбейтілген 0,102 плюс 10 көбейтілген 0,102-нің квадраты тең. Енді осыны есептейік. 1 минус 0,1 болатын ау. Плюс 10 көбейтілген, нан көбейтетін болсақ 0,0004 болады. Тең мына екен алатын болсақ 0,19 плюс мынаны екен көбейтетін болсақ 0,004 болады. Екен қосатын болсақ 0,1904.
3 мәнді цифрға дейін. 3 мәнді цифрға дейін. Онсы да 3 мәнді цифрға дейін дөңгелектенген. Сонда жауабы 0,904 кетен. Бұл осы компоненттегі соңғы есеп. Осымен біз бірінші компоненттің есептен қарастыруды аяқтадық.